бүгінгі бағдарламада. Бұл тату тәтті, енді жануарлардың тілін таба білген келін, менің ойымша бәрінің тілін таба. Жоқ, біздің өзіміздің көңіліміздің талғауы ғой. Мен негіз осы жерде айта салайын, мен кухняға жоқ адаммын. Мен күйеуіме бірінші жазғам. Бізде де интернет арқылы таныстық. Күйеуге шыққым келіп кетті резко. Негізі интернет арқылы танысу деген нәрсе өзі реальный ма? Реальный. Да. Араға бір кісілер жеңгетай болды. Бізде жеңгетай болды. Мен айттым қорқам дедім. Өміріңізге өкінбейсіз ғой. Махаббатпен шықтым деп айта алмаймын. Қазіргі таңда енемін деп айта алмаймын. Сенің шаруаң мынау, сен жасауың керек. Келіннің міндеті. Екі ене, екі атаның қолында тұрған. Мен егер Оралхан апаның келіні болып түссем төзбейтін сияқтымын. Келінді алып қалып бізді бөліп жіберген. Бәсе, бір өзге ұлтпен шатысың бар сияқты. Қазақтың бір қара қызы табылмады ма дегенде. Сиыр деген көрмегем. Тезек деген нәрсе не екенін білмегем. Қыздар өзінен бай жігіт іздейді. Ол жүрем деген еркек по-любому жүреді. Неге ол 34-тегі жігіт 34-тегі қызды алмайды? Ажырасқан қыздар керек емес. Қазір шалдар да үйленіп жатыр ғой негізі. Ренжиін мама дұрыстап қараңызшы деп. Келін тұр ғой, өзім дірілдеп кеттім ғой. Мынау күйіп кетті ғой. Қай келін пісірген. Ең төменгі балл қайсысы? Бір. Екі. Бір. Бір. Екі. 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 Той томалақ болып жатыр құрметті көрермендер. Иә, сіз қателескен жоқсыз. Бұл ұлттық арнадағы тату тәтті студия сіздермен бірге тағы бір мәрте қауышып отыр. Бұл тату тәтті, бұл жерде тек тамақ дайындамайды, бұл жерде татулықтың кілтін іздейді. Қош келдіңіздер. Иә, құрметті көрермендер, көріп отырғандарыңыздай бізде бүгін жаңа төрттік. Таныстырып өтейін. Оң қапталда. Шаршалаңның оң бұрышында. Зәуре шапамыз келіні Жанатпен бірге. Қош келдіңіздер. Біздің жобамыз үшін Астанаға сонау Тараздан арнай келді. Солай ма? Иә. Иә, Жанат ханымды әлеуметтік желі қолданушылары каталог, моркамен біледі. Енді жануарлардың тілін таба білген келін, менің ойымша бәрінің тілін таба. Зәуре шапа, солай ма? Дұрыс, дұрыс айтасың. Келініңіз тілін таппаған адам бар ма? Осы айтыңызшы. Бәрінің тілін табады. Иә? Жас болсын, кәрі болсын. Сіздікін қанша уақытта тапты? Ол кезде 18 жасында ғой. Тапса да таппаса да табады ғой десеңізші. Сонан кейін келе-келе. Мен біраз еркелігімді көтерген кісі ғой бұл кісі. Иә. Басында бәрін көтердік қой. Шынын айту керек қой енді. Шынын айту керек әрине. Мен бірден бәрін біліп келген адам емес қой енді. Әрине, ешкім олай тумайды. Иә. Ешкім төбеден топ ете қалмайды, иә, біліп. Иә, мінезінде де көндік, басқасына да көндік. Ақыр аяғында балалы, шағалы болған кезде мінездің бәрін тастап, сол үйге тастай батып судайсың еді екен. Тамаша, қошеметтеріңіз. Біздің студиямызда Ботагөз апа келіні Көркеммен бірге. Қош келдіңіздер. Шымкенттік жұп, иә? Иә. Шымкенттен келдіңіз, келдіңіз Жаңақорғаннан. Жаңақорғаннан. Шымкенттен келетін жұпты әдетте біз ақ орамалмен, біз енді бүгін дәстүрмен деп әдемі болып. Екінші үшінші эфирде көресіздер. Мынау маған ұнайды, қошеметтерің. Мен байқап тұрмын өте бір сондай белсенді жұптар жиналған сияқты. Бәрінің күлкілері, әлеуметтік жерден көрген сияқтының түрлері таныс. Сен тұрмын, мен атайын болып тұрған мына жерде.
А Оралхан апамыз келіні Әсемгүлмен бірге қошеметтеп қояйық. Иә, Алматыда күн жылы. Жеңіл киініп келгендеріңізге қарағанда. А, қалайсыздар? Жақсы, керемет. Иә, менің ойымша бұл жұптың айтатын оқиғасы көп. Көп қызық, әсіресе Оралхан апа. Айтасыз, ашыласыз ба бәріне? Ашыламыз, ашыламыз. Тамаша. Ал мына жұпты мен әлеуметтік желіде көргем. Мен маған жаңағы қызық видеолардың ішінен шығып кете береді. Ай, Күлсін апамыз келіні Алиямен бірге. Қош келдіңіздер. Осы жобаға қатысушы барлық енелер мен келіндер батыстық дизайнерлердің саудасын жүргізіп жатыр, иә? Жоқ, біздің өзіміздің көңіліміздің талғауы. Біз осындай киінеміз, енеміз десек. Жоқ, расымен де осылай киінеміз. Осылай жүрген жақсы көреміз. Қажыдап тұрсын, батыста енді ұлттық киімге деген сұраныс өте жоғары, байқаймын, Ақтауда. Маңғыз Маңғыстаудан келіп тұр, бүкіл Қазақстан еліне бір сәлем етеміз. Ендеше бүкіл Қазақстанның үлкен кісілерінің атынан рұқсат беріңіздер құрметті көрермендер. Бақытты болыңдар айналайындар. Жақсы, әрбір енді сәлем салып, үлкеннің батасын алуға ұмтылған келінің өмірі батамен көгере берсін дегіміз келеді. Ал қош келдіңіздер. Жобаға Қазақстанның әр өңірінен келген ене мен келіннен тұратын төрт жұп қатысады. Келіндер 5 күн бойы ас үйде арнайы бекітілген мәзір бойынша тамақ дайындайды. Ал енелер астың дәмін татып, бағасын береді. Бағалау 1 мен 5 ұпай арасында болады. Бір рет қойылған баға екінші рет қойылмайды. Бағалаудан кейін ғана қай келіннің тамағы қайсы екені көрсетіледі. Ал енелер өз келіндерінің әзірлеген асын таба ала ма? Оған сіз бен біз алдағы уақытта куә боламыз. Әр жұма сайын апта үздігі анықталады. Ең көп ұпай жинап, үздік атанған ене мен келін жартылай финалда бақ сынайды. Ал финалға үздіктердің ішінен тек 2 жұп өтеді. Қалған 2 жұпты көрермен дәл сіздер. Дауыс беру арқылы таңдайсыздар. Ол үшін Қазақстан.тв сайтына кіріп, өз фаворитіңізге дауыс беріңіз. Финалда жеңіске жеткен ене мен келін шетелге саяхатқа жолдамалы. Қателік талып кетеміз. Апам көнсе барам? Апам көнсе барам. Бұл кісі үйде көп шықпайтын кісі ғой негізде ше? Бірге барасыздар. Егер бас жүлден ұтып алып жатсақ ше, егер саяхатқа барып жатсақ, апам көнсе барам? Бірге барасыздар. Иә, әрине. Дұрыс па, барасыз ба? Болады, болады. Барасыздар. Жағажай киімін киіп алып, жүресіздер. Жағажай киім дейді. Жаным, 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 ау сол. Қарапайым болмысыңыздан айналып кетейін сіздің. Ал сіздер жеңдесіп жеңіп жатсаңыздар қалай болады? Бірге барасыздар ма? Білмеймін, ойланамыз. Енді біз осы жолы бала қарап қалған атасымен қосып жібереді шығар? Жоқ, атасы. Мына қарағым. Енді осы жолы атасы бала қарап қалды ғой енді. Жолдасы, жолдасымен. Жеңіске жетіп жатсақ, нағыз қазақ болып Турциядан бастаймыз деп ойлаймын. И енемен атамды жіберуші едім, себебі бұл кісілер өте үлкен, жастары жетті. Шетелге шығып, осында келін арқасында путевка жетіп отыр. Басқаша айтуға сізде мүмкіндік болмай қалды ғой. Жоқ. Атаммен барам дейтін шығар енем. Бірақ та немен барам десе, контент түсіруге, қыдырып келуге барар еді. Барам, конечно, контент түсіруге неге бармаймыз. Осы жерден сөз алып кетем ғой. Бірге барамыз деген. Бірге барамыз. Қалай ойлайсыздар, алдарыңызда тұрған ингредиенттерге қарап, қандай тамақ, қандай тағам сияқты бұл? Нагет. Мен ойымша бұл котлета, себебі бұл жерде ұн тұр, қуыруға, панировочный сухари тұр, мен ойымша бұл котлет. Жұмыртқа тұр. Мен негізі осы жерде айта салайын, мен кухняға жоқ адаммын. Келін болсам да, келін болғанма 5 жыл болса да, 2 енем болса да. Но енді сол котлет сияқты. Өткен мама айтты, котлет ау деп. Мама айтты. Бірақ бұл жерде жан сол, жаныңызда сүйікті енеңіз көмектесіп жүрмейді. Иә. Енеңіз кастерде отырады, әңгібейтіп, нәжіқті. Жақсы бір. Айта тұрмын, тамақ таңдайтын кезде ең дәмсіз болып қалса, менікін таңдайсыз ғой деп. Ең дәмсіз болып қалса, менікі келді. Негізі сүйтіп ұпай жинап кететіндер бар. Негізі шығар. Өзінің дәмді емес болып күйіп кеткен, жаңағы жабысып қалған, піспей қалған тағамына 5 қойып енелері. Сүйтіп алға шығып кетіп жататын жағдайлар өте көп болады. Бұл командалық жарыс, иә? Қалай ойлайсыздар, не дайындаймыз? Енді сол котлет шығар деп отырмыз, бірақ менде мына кісілердің ойымен бірдей шығып тұрды, менде бізде де ше.
өйткені менде тамақ істеуге жоқпын ғой. Қалай болар екен? Апам бірден біліп қояр ма екен? Неше жыл болды тұрмысқа шыққаныңызға? 20 жылға жақындап қалды, бірақ мен мынау жалпы үйдің тірлігінен гөрі даланың тірлігінде мен. Сол моркалармен бірге. Апам біледі ғой енді, трактор, машина жөндеу. Жаңағы агро жылқының үстіне шығып алып жылқыға шауып жүрсе ер кісілердің несі да сондай иә ер кісілердің жұмысына көбірек жақындаумын да мен үйдің тірлігіне көп жоқпын негізі иә бір жаққа тұрып алыппыз и то бір бірімізден сұрай да алмаймыз ғой қазір котлет емес стрипсы сияқты сондай бір тауық соломка болып сондай болып көрінеді мен айтайын не дайындайтындарыңызды тауық етінен жасалған тонкацу Ой-ой. Бұл не? Білесіздер ма? Бірінші рет естіңіздер. Ай, күшті ғой. Білесіздер ма? Тонкацу. Білесіз ба? Бұл Жапон елінде аса танымал тағам. Жапон халқы сүйіп жейтін тағам. Жапондықтарға негізі Франция халқынан барған екен. Жаңа түп-төркіні арғатасы француздар екен. Біз олардың тонкацуларын өзімізге ұнайтын тәсілмен тауықтың етімен дайындаймыз. Ол үшін тауық филесі алдарыңызда 120 грамм тұр. Бір ғана жұмыртқа, панко, яғни қытырлақтан. 20 грамм ұн, тұз бұрыш, чилидің тұздығы бар, тәтті тұздық. Лола Роса деген салат жапырағы бар, көріп тұрған шығарсыздар. Тағы да салат жапырақтары бар, шалғам 8 грамм. Черри қызанақтары 20 грамм және 300 грамм сұйық май. Ал мен қазір бір рет өте жылдам рецепті оқып беремін. Сосын танып алыңыздар. Маған ұнатты қарсыластарым ешқайсы бұл мені білмейтіні тамақты. Мынау жаңағы біздің кухнядағы жоқтығымыз білінбей кетеді осы жерде. Көреміз, көреміз. Сонымен қыздар тыңдаймыз. Тауық етін балғамен ұрамыз, 6-7 мм қалыңдығына дейін жоғартамыз. Тұз бұрышын қосып шетке қоя тұрамыз. Жұмыртқаны жарып араластырып аламыз. Тауықты алдымен ұнға, кейін жұмыртқаға, одан кейін панкоға саламыз. Тауық толықтай панкомен жабылу керек. Майды табаға құйып қыздырамыз. Тонкацуларымызды екі жағынан қуырып аламыз. Егер тауық шикі болса, пеште 180 грамм 15 минут ұстау керек болады. Ол уақытта лола роза салат жапырақтарымен араластырып тарелкаға саламыз. Үміт үстіне туралған шалған мен черри қызанақтарын қоямыз. Тонкацуды турап салаттың жанына қойып қоямыз. Тәтті чили тұздығын жанын кішкене ыдысқа құйып берсеңіз болады. Немесе тонкацудың үстіне, әлде салаттың үстіне құйып, соус ретінде ұсынуға болады. Қорытып та үлгермеді ғой бұйымыз. Басқа дубль болмайды. Ай, сәттілік. Сәттілік серік болсын. Сәттілік серік болсын. Сәттілік саған. Жаным. Құрметті енелер, сізді төрге шақырамыз. Әдемдеп жайғаса қойыңыздар. Мама, қателеспей таңдайсыз ғой. Сәттілік болсын. Сәттілік болсын. Алдырап қыштарыңыз, керек жарақтарыңыздың бәрі түгел дайын тұр. Сонымен 3-2-1 қыздар бастаймыз. Сіздерге 40 минут беріледі. Әрі қарай, әлеуметтік желі заманауи жеңге тайма. Мен күйеуіме бірінші жазғам. Бізде де интернет арқылы таныстық. Негізі интернет арқылы танысу деген нәрсе өзі реальный ма? Араға бір кісілер жеңге тай болып, қыз көрсетеді ғой. Күйеуге шыққың келіп кетті резко. Бізде жеңге тай болды. Мен айттым қорқам деді. Маған ұнадыңыз. Мен сізге ғашықпын. Сезімсіз құрылған отбасының ғұмыры ұзақ бола ма? Қазір дәл бұрынғыдай емес шындығына еніп. Өміріңізге өкінбейсіз ғой. Махаббатпен шықтым деп айта алмаймын. Анамның тілін алдым. Үйту ауылға шығасың деді. Ол кезде оның үйі де болған жоқ, машинасы да болған жоқ, ештеңкесі болған жоқ. Өте жақсы мүмкіндік. Келіннің өмірлік міндеті енеге қызмет ету ме? Сенің шаруаң мынау, сен жасауың керек, келіннің міндеті. Екі ене, екі атаның қолында тұрған. Қазіргі таңда енемін деп айта алмаймын. Неміс қатын келе жатыр. Ола, ол менің личный зона, личный границам. Ол тәртіп. Тәртіптеріңіз қиындау екен. Қиындау екен, иә. Тәртібі жақсы екен. Бірақ жақсы. Мен егер Оралхан апаның келіні болып түссем төзбейтін сияқтымын. Әнелеріміздің әдемі жұмсақ төрі World of Home дүкендер желісінен алынған жиһазбен әрленген. Әрбір талғамға сәйкес, әртүрлі стильдегі әрбір бөлмеге арналған жиһаз World of Home-нан. Ал қыздар, еш жерде байқап отырсам, сендердің араларында үлкені мен сияқтымын, иә? Келіндік стажым да үлкендеу сияқты. Сол үшін құр тұрмай осы жерде мына тірлікті жасай отырып, әңгімеге қосылып отырайық. Жігіттермен қалай таныстыңдар, соны айтып отырсаңдар. Мәселен ки, мен жігітіммен автобус айдайтын ол кісі. Мен кондуктор болатын. Сөйтіп жүріп, танысқан болатын. Менің қайныным, туған қайныным ол кезде не болатын ғой? Кондуктор болатын тоже. Сол
таныстырып, сонымен жақсы күшті екеуміз сөз бір-бірімізді жақсы түсініп кетіп. Сондай болған? Неше жаста күйеуге шықтыңыз? Мен ба 18 жаста. Мен 18 жаста шықтым. Мен 20 жасында шыққам. Сен ба? Иә. Араларында ең кәрісі мен. Ол 24 жасында шыққам. Мен енді 24-темін. Екі өпем бар. Аллаға шүкір. Сен де? Менде екі ұл. 20 жасында шыққам. Маған қыз керек сол. Қыз керек? Иә. Менің апам 5 бала туған ғой. Қыз туам деп бәрі ұл болған ғой. Қыз туам деп жылда жаңадай ұл туған сайын қыз туам деп көтере берген ғой. Сол сияқты қыз болғанша туа беремін десейші Алла қаласа. Мен күйеуіммен Инстаграм арқылы танысқам. Осы Шымкент қаласына оқуға түстім. Сөйтіп сол кезде мен жүргізетінмін бойдақ кезімде парақшамда. Ол кезде андай бойдақсың, неше түрлі әдемі түскен суреттеріңді саласың. Сонымен лайк басып бір-бірімізге, бірақ осы жерде айта кетейін, мен күйеуіме бірінші жазғам. Жазғанда танысайық, сәлем емес, просто сторисінен көріп қалдым, что оның туған күні екен. Сөйтіп туған күніңізбен деп жазғам, содан кейін ары қарай танысып кеттік. Иә, бізде де интернет арқылы таныстық күйеуімен. Негізі Ақтау кішкентай ғой біздің. Былай бір-бірімізді көретінбіз, бірақ ең бірінші рет сол Инстаграмда жазған. Негізі интернет арқылы танысу деген нәрсе өзі реальный ма? Реальный. Нәтижесі қарасаң, екі баланың мамасы болып отырмыз. Тіл табыса аласың ба деген? Набор күшті болып кетеді. Иә, солай ғой. Бірақ та өмірде көріп жүрген адам ғой. Әлеуметтік желіде мысалға сен танысып отырсың, сен оның тек қана суретін ғана көрдің де, былай өзің шынайы көрген жоқсың, ол қорқыныш болған жоқ па мысалға? Оны қоя беріңіздер. Мен 20 жасымда өз-өзіме сұрақ қоямын да, қалай қорықпай күйеуге тидім деп. Өйткені менде мысалы мынандай болған. Жаңа айтып отырмын ғой, екі ене, екі атаның қолында тұрған. И то ауылға шығасың деді. И қолымнан дым келмейді. Ола, кейін мамаға айтамын ғой мен. Қалай қорықпай тұрмысқа бергенсің вообще тік деп. Біз 18-де шыққандар онда шығып кетейік. Солай негізі. Мен 24 жасында шыққам күйеуге. Өзім оқу бітіріп, квартирада тұрдым, қыздармен тұрдым. Негізі оралдықпын, бірақ Көкшетауда оқығам. Сосын күйеуге шыққым келіп кетті резко. Содан Tinder деген желіге кірем. Сол кезде өзімнің күйеуіммен танысып, біз екі ағай жүрдік. Екі ағай жүріп үйленіп кеттік. Қазір неше отырып жатырмыз. Себебі күйеуім өзімнен 5 жас үлкен болған и ол да үйленгісі келіп уже уақыты келген ғой. Солай болды бізде. Әсемгүл жаным, сен ренжімеш, сөзіңді бөлейінші. Жалпы қыздар. Мына біреуді қоса алмай жатырмын мен. Мен де қоса алмай жатырмын соны. Мен де қоса алмай жатырмын. Қосамыз қазір. Ал қош келдіңіздер иә. Ботагөз ханым, сіздің келініңізді тамақ істей алмаймын дейді. Негізі адам істейтін адам істейді деп айтады ғой. Үйренеді осы жерде тұрып. Үйренеді. Қайта жақсы болды. Иә. Тамақ істеткізіп аласыз. Өте жақсы мүмкіндік. Ал танысып отырайық. Иә, танысып отырайық. Алматы қаласынан келіп отырмыз. Бәрімізге сәттілік тілеймін. Балаларды кімге тастап кеттіңіздер? Атасы қарап отыр. Келінімнің алдынан шықпайын. Біз негізінде жастардың жолына көп бөгет қоймайтын адамдармыз. Менің өзімнің өмірге қойған принципім былай деп айтамын мен. Қол аяғым барда жаңағы келінге көмектеспесем, мен одан ертең қандай нәтиже күтуім керек? Денсаулығым болмай қалуы мүмкін. Қолына қарап қалам дейсіз ғой. Иә. Сондай жағдай болып қалса, мен мысалы қазір көмектеспей, сенің шаруаң мынау, сен жасауың керек, келіннің міндеті деп мен мысалы шалқайып отырсам, ертең маған ол қандай жауап береді? Мен өзімді мысалы қазіргі таңда енемін деп айта алмаймын, өйткені өзім енеммен тұрамын да. Енеңіз қаншада қазір? Енем қазір 74-75-ке кетті. Араға бір кісілер. Жеңгетай. Жеңгетай болып, иә. Қыз көрсетеді ғой. Иә. Сыртыңыздан ба? Иә, ал жолдасым сол кезде үйлену керек та, енді 23-ке келген ата-анасы енді үйленбесем болмайды деп өздері қыз қарастырады ғой. Мен 17 жасымда келін болып түстім Батыр Жайдақтар еліне. Өте жас болып келдім. Бірақ оған өкінбеймін негізі. Құдайға шүкір, 5 балам бар. Қазір мені көріп отырған енеме, өзім жолдасыма, өзім бала-шағама бір бәріне жалынды сәлем айтқым келеді. Қыздар, жалпы жүріп жүрген кезде жігіттеріңізбен де жүректеріңізді қалай жаулады? Қалай қарадыңыз? Айтыңызшы. Біздікі сұмдық романтик болған. Қалай қаратты өзіне? Романтик болған. Романтик болды ма? Иә. Мен деген, енді біз қыздар андаймыз ғой, әйелдер құлақпен жақсы көреміз ғой. Иә. Әдемі сөйлесе, ой, бір шоколад берсе, соған сынып қалған мен сондайына. Күніге гүл, күніге внимание. Ал енді не істеп үйленгеннен кейін дәл солай жалғаса берді ма? Ал айтыңызшы.
қазір дәл бұрынғыдай емес шындығына енді. Бұрынғы қызбен жігіт болып жүргендегі сезім дәл бұрынғыдай емес. Бәрі бір басқаша болады екен енді. Бала болғаннан кейін жасамайды, иә. Иә, уақыт келе негізі өзі жаймен сезімде суы басады, бірақ дегенде мынау отбасылық құндылыққа бәрібір үйрене бастайсың ғой. Ортада балашаға болғаннан кейін туған туыс, ағайын деген сияқты көрші қолаң уже бәрібір. Жоқ, бірақ мен күйеуіммен арам суыды деп айта алмаймын. Менің жігітім мені қалай ұнағаны сөзімде нақты болды да. Мысалға танысқан күннен кейін айтты, біз екі айдан кейін үйленеміз, бір айдан кейін мен сені анаммен таныстырам деді. Wow. Сосын мен такая хорошо көрек дедім. Сонымен бір айдан кейін мамасының туған күні болады, мені апарып таныстырады ғой. Сосын түсіндім да менің күйеуім өзі сөзіне қатты не екен. Менің күйеуіме ұқсайды екен, тоже сөйткен. Иә. Yeah. Біз кездестік, содан кейін екінші кездесуде уже үйленемін деді. Үшінші кездесуде үйде жаңағы сестрамның үйінде жатырмын ғой, мен оқып жатырмын. Сол үйдегі мен танысам деді. Сен кіммен жүріп жүрсің, кіммен сөйлесіп жүрсің, ертең кездесуге шығамыз, білу керек деп сөйтіп, 7 айдың ішінде жүріп тәтті шай болып үйленіп кеткенбіз. Біз мысалы 2,5 жылдай жүрдік. Мен вообще танысқан кезде менің жасым 15-те болды. Енді 15-те ол ешқайда алып кетпейді ғой. Сосын 2,5 жылдай сөйлесіп, сосын қосылдық. Жалпы сіздерде андай болған жоқ па? Кішкене қорқыныш, 2 ай деген аз срок емес па? 2 ай деген просто мен айттым ғой, мен уже квартирада тұрып, қыздармен, туа әпкемнің үйінде, туа ағамның үйінде тұрып шаршап уже ойладым, мен өзімнің үйім болғанын қаладым. А ол кісі 30-да болды. Уже иә, семья құрады. Мен 24-те болдым, ол кісі 29-да болды да. Уже семья құратын сондай ер азамат болды. Содан қорққам жоқ, себебі айтып тұрмын ғой, өзінің сөзіне адал кісі болды да. Сондай кісімен ол кезде оның үйі де болған жоқ, машинасы да болған жоқ, ештеңкесі болған жоқ. Шыны керек госслужбада жұмысы ғана болды. Мен ойладым, жарайды, ертең ипотека аламыз ғой, хотя бы госслужба ғой, пенсион кісі жүріп тұр ғой дедім де үйлене салдым. Бізде де жеңгетай болды. Менің жолдасым 11 жас үлкен өзімнен. Нешедесіз осы? 24-те мынау. Менің шал және спиртзауытта жұмыс істейді. Жеңгетай кісімен екеуі мына жақта қыз бар екен, соған барып шешесімен сөйлесіп қойдым. Соған жаңағы өзінің жақындарымды менен бірге барай, қызбен сөйлесейік деп үйге алып келді. Солай таныстырды. Үйге келді, иә. Мен шешеммен бірінші сөйлесіп қойған екен, жеңгетай. Жеңгетай дегеніміз ол еркек кісі еді. Үйге келіп, содан кейін құда түсіп, мен айттым, қорқам дедім. Менің шешем айтты, үлкен болса да сыйлай жүреді кейін, қорықпа. Жоқ, мен сезіммен, махаббатпен шықтым деп айта алмаймын. Анамның тілін алдым. Жасың келіп тұр ғой енді, 24-ке келдің айналайын. Етегінен ұстата кете бер айналайын. Сонда махаббат дегенді ойламадыңыз ба? Жоқ. Өміріңізге өкінбейсіз ғой. Анамнан шыға алмаймын ғой, анам содан. 5 бала, 1 қыз, 6. Жалпы неше уақыт керек деп ойлайсыздар бір-бірін тануға? 2 ай қалай жалпы 2 айда? Негізі мен ойлаймын, ол тұрмысқа шығатын кезде сен бір айда жеткілікті негізі, чтоб адамды тануға ше. Ол бәрі бір үйленгенге дейін ешқандай мінезін көрсетпей, жаман қылықтарын көрсетпей, бізде сондай болды да. Үйленгеннен кейін шығатын негізі барлық нәрсе деп ойлаймын. Негізі ер адам жүргенде романтик болуы мүмкін, анандай болуы мүмкін, бірақ бытта ол басқа болуы мүмкін. Мысалы барлығымыздікі де романтик болып, есікті ашып, телефон қарамай, тек қана саған көңіл бөлетін болды. Сендердікі күшті болған екен, біздікі ондай прям керемет, андай не болған жоқ, романтика болған жоқ. Да. Біздің жігіт, сіз маған ұнадыңыз, мен сізге ғашықпын, маған үйленесіз бе деп солай сөз салды. Болды, содан кейін ары қарай құда түсіп алып кетті ғой. Одан керемет бүйтіп әсерленіп, бір бірімізге андай ұзақ уақыт жүріп танып білейік деген әңгіме болған жоқ. Біз бір бірімізге ғашықпыз дедік, тағыны үйлене салдық. Әрі қарай барған жеріңе тастай батып судайсың. Келінді алып қалып бізді бөліп жіберген, маған келіп айтпай, қандай жағдай болмасын, қандай жағдай болмасын, тікелей маған айт. Барған елің бе ол, мені көрмей кеткен ештеңең жоқ деген бір сөз менің миымда тұрып қалған. Әр үйдің сыры басқа. Бәсе, бір өзге ұлт
пен шатсың бар сияқты. Қазақтың бір қарағыз табылмады ма дегенде. Әзірбайжан басқа ұлтқа күйге шығам деген кезде әкесі мені өлтіріп кете бер деген ғой. Әкесі айтыпты ғой, сабағыңды оқыш, қайдағы келіп шықты, қайдағы үйлену деп. Өзге ұлттан келін ала алмайды екен. Қыздар, махаббатқа сенет демекші, тойларыңыз қалай болды, қандай жағдайда болды, айтып кетсеңіздер. Негізі біздің той 3 айдан кейін болды. Сізді алып қашты ма? Жоқ, бізді құда түсіп, сырға салып, сүйтіп алды. Мен негізінде алыста тұрамын ғой, 3-4 сағаттық жер ғой. Келет енді бірінші рет келе жатыр, сол кезде күйеуімнің айтқан сөзі бар, әлі есімнен кетпейді. Мен қай жақтан қыза батырмын деген. Ұзақ жүре берген, мен қай жақтан қыза батырмын деген сияқты. Той жасауға қарсымын. Өйткені сол тойға құртқан ақшаны лучше 2 жас шетелге барып, қыдырып, болмаса бір бизнеске ма, білмеймін, сондай бір пайдалы іске асырса жақсы негізі. Сенде той болды ма? Болды. Ал енді мысалға саған сол той болатын кезде тойыңды жасамаймыз, ақшаңды береміз десе не істер едің? Мен қуана-қуана алатын едім. Себебі қараңыз, біздің той біріншіден енді үлкен әулетке тұрмысқа шықтым. Ең бірінші немере келінмін де үлкен әулеттің. Біздің тойда как будто анау тек қонақтардың тойы сияқты болды. Біз төрде тұрдық, тұрамыз, тілетіндейміз, отырамыз, болды. Жастар болған жоқ, біз андай басқаша негізі мен күткендей болған жоқ та. Біздің той тек үлкен кісілердікі болды. Біздікі де солай болды, иә. 400 адамдай болды тойымызда, қателеспесем. Иә, бізде батыста ондай үлкен той жасаған жақсы көреміз. Шымкентте де жақсы көреді, иә, сондай үлкен тойларды. Енді қазір келіп отырып қой, сол саяхаттау дегенге де жалпы көбісі кредит алып та жасап отырады осы тойды. Тойды бір жасайды, барлығын тамақтандырады, сосын ол кредитті өмір бойы жабады. Жалпы қалай қарайсыз соған? Ал енді осы жерде мен егер айтатын болсам, қыздар, мен мәселенге қазір енді біз үйленген кезде 18 жаста баламыз ғой, көп нәрсені түсінбейсің, иә. Мен мысалға қазір өкінем. Егер қазіргі ақылым сол кезде болғанда, бәлкім менде тура осы сіздер айтқандай етіп айтып отырар ма едім. Сізде болмаған, иә, той. Жоқ, той болды бізде, бірақ кредитке жасалды той. Жартылай енді кредит алынды да. Сондықтан сіздер кредитке алып, туысқандарды шақырып, тойдырып қайтадан жіберген сияқты, иә? Жоқ, айтайын дегенім, егер қазір сол кездегі ақылым қазір болса, бәлкім менде той жасамай қойыңыздар. Оданша үй соғып алайық, не болмаса, жаңа саяхаттайық. Иә, сондайға қаражатты жіберейік. Немесе первоначалка етіп, мысалға жастарға үйге құйса, иә, мысалға сол ақшаны. Қазір айту оңай ғой, бірақ біз тұрмыс құрарда енді ақ көйлек кию, ол әр қыздың арманы ғой. Мысалға менің күйеуім маған изначально айтты, басында айтты, бізде той болмайды деді. Мен мысалға күйеуіммен таныстым, сол жаңағы екеумізде той болмайды, бірақ құдалығымыз жақсы болады деді. Құдалығыңды как положено жасаймыз, бірақ той болмайды. Менің ата-анамның менің ондай жағдайым жоқ деді. Мен айттым, хорошо дедім, себебі мен өз жағымның ата-анасында ойладым, бірақ Алланың қалауымен екеуміздің сондай ниетіміз түзу болғаннан шығар, тойға ұласып кетті арты, себебі список жаза бастаймыз, 120 кісі жиналады. 120 кісі, мен енеме айтамын ғой, ну давайте хотя бы беташардан ақша алайық деймін ғой. Беташар жасаймыз, иә. Сіз өйтіп айта алатынбыз, енемізге вообще сөйлей алмайтын едік басында. Жоқ, мен енем айтты, құдалық жасаймыз, 120 кісі дейді. Мен айттым, ойбай, оданша беташар жасап хотя бы бір ақша алмаймыз ба дедім. Енем күліп жіберді, содан барып аяқ асты көйлек табылды. Біздер де сондай болды, 120 кісіге осы жерде болды. Бізде де негізі мен қайнатам, енем қарсы болған той жасауға. Қайнатамның үлкен туыстары келіпті ауылданшы, енді келді де, неге той жасамайсың, бұл деген қуаныш деп сол айына не істеп той жасатты. Той жасауға енді көндіргендей болды ол кісілерші. Енді мен қайнатам мен енем өздері андай кісілер ғой, шаруа кісілер, өмірде андай бір жерге қыдырып, бір елдің алдына шығып, мысалға ондай болмаған адамдар ғой. Жалпы бар ғой. Кешіріңіз, жаңа сіз жаңа айттыңыз, өкініп қалдым деп. Сіз не үшін өкінесіз мысалға? Тойыңыз сол моментте қандай ситуациялар болды? Мысалға енді қара, кредит жабылғанда да, мысалға шамалы сол кредит жабылғанша дейін бізде кішкене қиындықтар болды. Демек болған жаңағы. Мысалы қандай қиындық ол? Мен мысалға студентпін, ерекең менің оқуымның ақшасын төлеп отырды. Қыз негізі оқуын бітіріп, алғашқында жұмысын жасап, содан кейін тұрмыс құрғаны дұрыс деп. Мен 30-ға келгенде үйлендім,
екі баланы Алла берді. Ол кезде мысалы 30-ға келгенде кәрі қыз дейді оған. Қазір қалыпты жағдай. Қазір қалыпты жағдай. Қазіргі 30-ға толған қыздар, ойбай бір жаңа-жаңа тәй-тәй басып келе жатқан қыздар сияқты. Біздің енді ол кездегіміз енді действительно 30-дағы қыздар, ол кезде 4-5 балалы болды. Мен 5 қайнапаның ортасына түстім, бірақ 5 қайнапамда өздерімен өздері жанұялары бар, өмірге орындарын қойған, сондай жанұяға түстім. 5 қайынападан көрдім деп айта алмаймын. Қайынапам, мен неміс қатын келе жатыр деп айтады. Неге? 2 жыл менің қолымда тұрды ғой. Менде тазалық, тәртіп, үйдегі бар зат өзінің орнында. Келінім, мен ең алғаш енемнің қолына келіп түскендегі ең таңғалған жағдайым дейді. 5 түрлі оқтауда, 5 түрлі қап болды. 5 түрлі қап болды. Соның кейін жаңағы доска, нан жаятын доска обязательно қап болды. Мені Оралқан апайдың үйіндегі тәртіп кішкене таңғалдырды. Мен егер Оралқан апаның келіні болып түссем, төзбейтін сияқтымын. Сұраймын, мамам мынау не дейді? Мен айтам, ол сен нан жайып болғаннан кейін тазалық ішіне саласың, қыстырасың. 5 түрлі оқтауда 5 түрлі қапшық. Қатастырып алса не болады қапшықтарын? Ол оқтаулардың размері бірдей емес пе? Оқтаулар әртүрлі. Оқтаулар ең аяғы шелпек жаятын оқтау. Салмай қойса не болады? Жоқ, салмай қойға болмайды. Ол тәртіп. Тәртібі жақсы екен. Біраз жақсы. Оралхан ханым айтқаны негізі таңғалдырды мені. Қазіргі заманда енді білмеймін. Ондай тәртіп сақтау қазіргі келіндерге қиын болатын сияқты. Ой, енелер де қызып атқан сияқты әңгіме. Бәрін қойып, енелермен жарысып кетейік. Жалпы сізде андай болды ма? Енеңізбен ұрсып қалған, енеңіз современный ғой енді. Ұрсып келіспей қалған кезде кім бірінші қадам жасайды жалпы? Енді біреудің үйіне сіңісіп кеткенде проблемалар болды. Мен айтпаймын, біз идеальны болдық. Ойбай, бірінші күннен бастап подружка болдық. Мысалға менің ең алғашқы енемнің болған проблема. Мен ол кезде жұмыс жасайтын. Бір күні жұмысқа кетем, келем, қарасам, енем айтады, мен сенің шкафыңды реттеп қойдым деп. Ол үйдің порядогы бөлек. Мен шығармын өйтіп айтса. Ол менің личный зон, личный границам, ол неге менің границамнан өтеді деген ой болды да, мен қатты ренжіп қалдым сол кезде, себебі ол кісінің үйіндегі тәртіп бойынша бүкіл үйінің киімдерінше неге қыстырылып тұру керек қана, вешалкаға. А біздер бүктеп, кәдімгідей бүктеп қоямыз, ол бізге нормально, ол кісіге ол нормально болып көрінбеді. Қазіргі заманда тем более жұмыс көп, уақыт жоқ деген кезде ондай нәрселер қиын болатын сияқты деп ойлаймын әрине. Оған үйренісіп кеткен, оған енді кәдімгідей бас иеміз. Қазір енді қоғамда көбіне ене мен келіннің арасындағы біраз ауытқулар бар, енді ешкімге жасырын емес қой, соған шамалы бір болса да септігімізде бір адамның болса да ойы өзгерсін деген ниетпен мен мысалға осы жобаға келдім. Неге мен балам киімдерін бүктеп қойдың деп маған сөйлей бастады, сондай бізде конфликт болған бірінші кездері. Киімдерді бүктеу, ілініп тұру керек деген сияқты. Негізі біріншіден келіннің бөлмесіне артық ешкім кірмеу керек. Жалпы бар ғой, сөйтіп енеңізбен болмай қалған кезде күйеуіңіздің реакциясы қандай ол? Күйеуімнің реакциясы шынымды айтамын, біз күйеуім кейде болады ғой жағдайлар, мен күйеуіме білдіртпеуге тырысамын, мен никогда күйеуіме сенің мамаң, сенің әкең деп жалғыз етіп көрмеп, и өзімнің сүйкімімді кетіргім келмейді деп. Себебі мен екі балам бар, мен одан ажыраспайтынын білемін, екеуміз бірге жеткізетінімізді білемін, барлығы енем болсын, атам болсын, мен ертең олармен бірге тұратынымды білемін, сондықтан ешқандай конфликтті мен күйеуіме айтып көрмеймін. Қыздардың барлығы таңғалды, менің енемнің темірдей тәртібі бар. Ол тәртіпке мысалға көп адам көне бермейді деп ойлаймын. Менің келінім қолыма келген кезде ештеңе біліп келген жоқ. Барлық келінде ештеңе біліп келмейді ғой. Біздің неміз бірдей екен, Оралхан апа, менде 6 қайынапаға келдім. Бір түйір ұлдың жары болып түстім. Мен де сол бір түйір. 19 жасымда келін болып түстім. Екеуміз қыз бен жігіт болып жүрген уақытта. Көзімізде розовый очки, жаңағы сондай албырт сезімге берілді. Жа, күлгін очкиді шештіңіз ғой сосын. Жоқ, күлгін очки ма? Менің енем өте тәуір кісі болды. Келінменен қайынапалардың ортасындағы тепе-теңдікті өзі сақтады. Так-так деп отырды. Иә, келін менікі, әркім өздеріңмен болыңыз деген сияқты да. Онсыз дұрыс екен. Иә, ол кісі маған айтқан, 6 қызым бір төбе,
сен бір төбесің деп маған. Жалпы бар ғой, осы конфликтті күйеуіне айтасыздар ма? Мен мысалы ойлаймын да, бұл жерде конфликт мысалы бай қарасаң екі адамның арасында болып отыр, бірақ ортада бір адам қалып қояды. Үш адамның мойын қатыру деген ол дұрыс емес сияқты. Ол бірақ ер адам мен мойындайып айттым. Ер адам мысалы өзі жаңдай уайымдап кетеді, ананы да жақсы көріп барады, мынаны да жақсы көріп барады, екі ортада қалып қояды. Анасы, а біреу баласының анасы. Жоқ, айтатын болғанда мынандай, мен өткенде біз тұрмысқа шыққаннан кейін 6 айдай күйеуіммен бөлек тұрдық. Ол қалай бөлек тұру деген, жұмысқа кетіп қалатын, аптасына бір рет келіп тұратын, үйден не болып жатыр, не ойлап жатыр, сен қандай состояниесің, не деген сияқты ештеңе білмейді. И телефонмен де көп сөйлеспейміз, ол жұмыста азаннан кешке дейін, кешке келіп ұйықтайды деген сияқты. Бізде енді мен осы жерде түсінетінім, анай бар ғой, келінді алып қалып, баласын бөлек жіберу деген дұрыс емес негізіше, өйткені біз енді үйлендік, әлі бір-бірімізді дұрыс тұрмыста дұрыс танымаймыз. Сөйтіп бізді бөліп жерген негізі басында мен жаман болған, тұрмысқа шыққан кезде, кетіп қалған кезде. Бірақ тұрмысқа дейін мен көніп барғанмын соған. Я болды, кете беріңіз, мен тұрамын деген сияқты. Эмоция ғой біз жерде. Жақсы көру, эмоция. Ал кеткеннен кейін менде уже біртүрлі болды. Менің енем ешқандай шаруасы жоқ. Не істеп жатсың, не ойып жатсың, құрсын, қанша тауып жатсың деген сол жері өте қатты ұнайды. И бізге принципі жоқ, орамал тақ, сен халат ки, сен былай сөйле деп өйтіп қатты айтпайды. Сол себепті негіз басында айтатынмын, жылап, мынандай болып жатыр деп. Ну, андай ашумен емес, еркелеп, да? Осылай болып жатыр деген сияқты. Сен еркек келінсің ғой, Әсемгүл, сен жаңа айтып жатсың ғой, енеммен кішкене конфликт болып қалған кезіміз, сол кезде мысалға сен осы енеңмен конфликт болып қалған кезде сырттағы мысалға анаңа или туысыңа, бір өзіңнің әпкеңе, жақын біреуіңе айтып бөліскен моменттер болды ма? Жасырмаймын, бірінші бар ғой, еленгенде мысалға балаң болмағанда өзі бірнеңке болса ажырасам деп шығатын моменттер болады ғой. Мысалға мен сол кезде мен өзімнің осы жердегі тәтем бар, тәтеме сонда айттым, менің шкафыма кірді бұл, это же болдай болмайды ғой деп. Содан тәтем келді, айтты, сен енді осы үйдің адамысың ғой, болды деп солай жеңіл жаба салды. Одан кейін мен түсіндім, иә, мен осы үйде қалдым ғой, қаншалықты мен өте қате жасағанымды өзімнің жағыма айтып. Себебі мен қалдым, ал олардың менің жағымның ана жаққа деген негізі ойлайсыз ба, үшінші адамның екі адам емес біреудің семьясына араласқаны дұрыс ол қалай деп ойлайсыз? Оны өте келе білесің ғой, дұрыс емес екен біреу. Мысалға сен өзің күйеуімен деп мысалы ұрсасың, табысасың, махаббат екеуінде жүре бересің, а сенің мамаңның көңілінде қалып қалады, иә, сондықтан кішкене біреуге айтқан дұрыс емес. Менің анамның ақылы осы. Мен де анам үнемі айтатын, күйеуіңмен ұрыстың ба, маған келіп айтпа, сен онымен қайтадан қосыласың, сен қайтадан ары қарай өмірің сүресің, ал мен үшін ол көз алдында жек көрінішті болып қалады деп. Негізі бұрынғының тәрбиесі бәрібір осы жерде бар ғой, ше өте үлкен бір бірақ мықты тәрбие болған ғой. Жоқ, ол мықтысына мықты да, бірақ қазір ойласаңыздар заманға сай ол бір жағынан дұрыс емес нәрсені де алып келеді. Себебі көріп жатсыздар, айтпағанның арты қандайға апаратынын да. Сондықтан негізі үлкен проблема болса айтқан да дұрыс. Негізі иә, негізі мамаммен сөйлесетін емші. А вот міне қазір да, мысалы енді қазір түсіндім, что оказывается ананың негізі бостан босқа мазалауға керек емес екен. Жүрегін ауыртып бекерден бекер негізі айтудың қажеті жоқ екен. Ал қызыңызға не айтасыз ертең, маған хабарласпа дейсіз ба? Айтамын негізі, иә, что бекерден бекер иә, бізге бағанағыдай бағмайды үші демен звондай берме, иә, айта берме. Жоқ, Ботагөз ханым, мен сізге айтар едім, мен мысалы қыз жоқ менде, мен мысалы былай деп айтқан болар едім, қандай жағдай болмасын, қандай жағдай болмасын, тікелей маған айт. Жоқ, сіз келінді айтып отырсыз. Келінге, иә. Қыз ше? Жоқ, енді сізге қызыңызға сондай тәрбие беруіңіз керек қой қазір. Бардың ба сен сол үйге, енеңмен ашық сөйлесуге тырыс. Өкпелеп қалып, ана жері дұрыс емес, енең бір қатты сөз айтса мысалы, соны ішіңе тиіп алып былай өкпелеп күйеуіңе айтып, ондай бүйтіп круглозорный нені шешпеу керек. Шлеу оқ жаққа барған жоқ. Жоқ, соны айтуыңыз керек, сіз қазірден соны құлағына құюыңыз керек. Болып жатса сондай конфликт, мысалы енеңнің бір жағдайы ұнамай жатса, мама, мынауыңыз не сіздің, маған мынау ұнамай тұр. Негізі бар ғой, менің қағидам солай. Өз шаңырағында анасына бәрін ашық айта алған қыз ертең келін болып түскенде енесіне бәрін ашық айта алатын болады. Анам өзі 32 жасында жолдасынан қалған ғой, сол 6 бала төгіліп қалғанда соны асыраймын деп
жұмыс басты болған ғой. Таңертеңнен кешке шейін жұмыс деген сияқты. Сол кезде де қазіргі психолог деген жоқ, мысалға. Тіпті ана мен сырласу деген де болмаған шығар. Жаным-ау, жаным. Иә, солай ғой. Енді келіп. Іштеңе етпейді. Өзіміз сондай осы кезде балаларымыз отыр үйде. Анамның айтқан бір сөзі миымда қалып қойған ғой. Барған елің бе ол, мені көрмей кеткен іштеңең жоқ деген бір сөз менің миымда тұрып қалған. Мысалға енді мен өзім келін алған уақытта, айтсам бола ма, енді өзім келін алған уақытта, мен келініме сразу айттым, осы үйдің ұйтқысы екеуміз. Екеуміздің татулығымыз осы атмосфераға жақсы болуына екеуміз тікелей байланыстымыз деп та. Негізі, Алия, сен таза қазақсың ба? Жоқ, менің әкем Әзірбайжан, анам қазақ. Бәсе, бір өзге ұлтпен шатсың бар сияқты. Да? Иә, менің әкем өзі Әзірбайжан, мамам қазақ, метиспін. Ал енді өзіңнің туыстарың қазақ жігітіне үйленуге ешқандай қарсы болған жоқ па? Ешқандай қарсы болған жоқ, себебі менің мамам мен әкем қосылатын кезде барлығы қарсы болып, сол үшін қанша жыл екеуі қосыла алмай, мен мысалы көптен күткен қыздарымын 30-дан кейін өмірге келген, негізінде 18 жасында басталған махаббат қой. Анам жаңағы әкесі, анам осы Әзірбайжан басқа ұлтқа күйеуге шығам деген кезде әкесі мені өлтіріп кете бер деген ғой. Сол үшін я анам қалып қойып, сосын оны тұрмысқа берген жағдайда болған. Иә, сөйтіп ояқта отбасы болмаған, сосын көп жылдан кейін қосылып, осындай көптен күткен деген махаббат. Ерке қыз 18 жасында күйеуге шыққан деген әңгіме болды. Иә, молодец. Үлкен махаббат болды. Демек саған қарсы болмады. Қазақ отбасына тұрмысқа шықтыңыз ғой, енді тем более батысқа. Сізде қандай сезімдер, қандай қиыншылықтар болды? Енді шынына келсек, мен өзім батыста өстім, мен сол әдептің арасында өстім. Әрине 18 жасында қыдырып жүріп, сабақта, Алматыда оқуда оқимын ол кезде, СДУ деген университетте. Бүйтіп жүрген кезде, күйеуге шыққан кезде, конечно, ожидание реальность болады кішкене. Себебі жұмыс, неше түрлі жаңағы жауапкершілік. Сол үшін де жаңағы 18 жаста шыққан қыздардың кішкене розовый очки бар, тек қана махаббатқа сенеді. Келін қабылдауға дайын емес болған адам сізсіз. Иә. Иә, негізі күтпеген жерден болып қалды. Қарсы болыпсыз, иә? Онда енді прям категорически қарсымын деген жоқпын. Бірақ енді ондай болса болмайды деді ғой келін. Бала сұғынатып тұрса қаяқтан қарсы болсын. Балам үшінші курс оқып жүр, келінім бірінші курсты бастаған кезде үйленем деді ғой. Сосын енді жаңағы қарсы болыпсыз деген бір тілге тиек сөз болып алған өзі. Ондай прям қарсымын деген жоқпын. Енді қандай ата-ана, мысалға қандай ата-ана баласын үкілеп өсірген уақытта оқып, тоқып жаңағы жұмыс жасап барып үйленгенін қалайды ғой барлық ата-ана да. Қазіргі заманда тіпті балам келіп үйленем деп айтқан ғой әкесіне. Әкесі айтыпты ғой, сабағыңды оқыш, қайдағы келіншекті, қайдағы үйлену деп та енді. Ол кезде астыртын қараған ғой. Балам дейтін үшінші курста 20 жаста. 20 жаста келінім 17-ден 18-ге келіп толтыр. Келінім дейтін әкесі Әзірбайжан, мамасы қазақ, екі метис болып саналады ғой енді. Соның бір сөзінде айтқаным бар, жаңа қазақтың бір қара қызы табылмады ма дегенде. Сосын жаңа баламның жауабы, бұл менің таңдауым. Осы қызбен тұрмыс құрып, жаңа болашаққа қадам басайын деп отырмын. Сіздер жаңағы тойымды жасап қабыл алсаңыздар, алғандарыңыз, алмасаңыздар қол ұстасып жүре береміз деп. Да. Қысқасы деді ғой. Иә. Осылай деді. Сосын енді адамдардың таппай отырған ұл мен қыз. Сонда мен қарап отырып баламнан айырылам ба? Иә, содай да. Солай ғой, иә. Деп қабыл алып бір аптада тойға дайындалдық қой. Бір аптада дүркіретіп 400 адам шақырды. Келісім бердің дейсің ғой. Жоқ, келісім берілді ғой. Баламның таңдауы ғой. Баламның таңдауы ғой. Өзге ұлттан келін ала алмайды екен. Мен төрт келінім бар. Төртеуі де өзіміздің қазағымыз. Жалпы біз әкесі екеуміз бұл тақырыпты жеке отырғанда талқыладық. Біздің қызымыз ертең сондай өзге ұлт өкілін таңдадым деп келсе қалай қарайсың? Сол кезде әкесі өзінің ойын білдірді, ешқандай қарсылық етпеймін деп. Бастысы менің қызым бағулы болса, сүйікті жар болса, өзінің жүрек қалауымен шынайы сезімге бөленіп тұрмысқа шығып жатса қарсы емеспін деп. Мен де соны ұстанамын.
әрі қарай келінді бастан. Ауылды жерге түстім. Өзім қаланың қызымын. Он адамға тамақ істеу. Сиыр деген көрмегем. Тезек деген нәрсе не екен білмегем. Ең алғашқы махаббат деген әңгіме болады. 17 жасында ішкі түйсігің соған дайын болды ма мысалы? Ішкі түйсігің. Таңдаған тазға жолға ма? Қыздар өзінен бай жігіт іздейді. Жигули. Шестерка. Шестерка. 30-да еркек таңдап қалады. Бір екі үш қыз көрсетеді. Басқа қыздар мен де жүріп үлгеріп қалу керек деп ойлаймын, себебі ол жүремін деген еркек по-любому жүреді. Жалпы негізі қанша жаста үйленген дұрыс деп ойлайсыңдар өздерің? Махаббат жасқа қарай ма? Келін іздеп жүрмін. Мен де келін іздеп жүрмін. Бір ғана абысын жетпей тұр. 30-ға дейін жас қой негізі қыз. Неге ол 34-тегі жігіт 34-тегі қызды алмайды? Ажырасқан қыздар керек емес. Жаста енді 20-дан асқан қыздар бола береді. Қазір шалдар да үйленіп жатыр ғой негізі. Махаббат болмаса болмайды ғой. Жалпы негізі қанша жаста үйленген дұрыс деп ойлайсыңдар өздерің? Қыз балаларға жалпы неше жаста? Жас болып тұрмысқа шыққанның да пайдасы бар. Себебі кішкене андай қазіргі таңда енді 24-ке келіп, 25-ке келіп тұрмыс құрғандар уже қарайтын сияқты, неше табыс табасың, не істейсің. Мен негізі сенімен қосыламын осы жерде. А 18 жаста бізде вообще андай екеуміз де студентпіз, бір тиын ақшамыз жоқ. Жаңағы бізге сендік пе, әйтеуір біреуге сеніп қосылдық. Одан кейін білесің бе, мынау 18-19 жаста жалпы мынау жас кезде үйленген қыздар ше, ененің тәрбиесін алуға, отбасыға тез сіңіп кетуге бейім келеміз негізі ше. Содан кейін шығар, мен мысалға келін болып түскен кезде енем менің 6 сиыр сауатын, мен сол сиырды жағаласып жүріп ол кісімен сауатынмын. Атам жа бақшада жүріп оны мұны егет, мен сол кісінің артында жүгіріп жүретін, ата мен де сенші деген сияқты ше. Мен келін болып түскен жерде білдей 10 адамға тамақ істеу. Мысалға маған тамақ істе деп енем еш уақыт айтқан емес, мен өзім. Өйткені бізде ана қалай десем болады, ана балалық сезімді біз жалпылдап жүрміз ғой ана жерде. Ұнатақ екенбіз. Иә, шынымен де менде де 18 жаста тұрмыс құрдым. И барлығына ашық болдым, үйренуге дайын болдым. Сіңісіп кетемін деген бір немен, оймен келесің. Одан кейін мысалға қайын інілерің өзіңмен жасты, олармен де тіл табысуың тез. Бірақ менің ойымша ерте шыққаннан гөрі, мен мысалға 24 жасында шықтым, мен ол кезге дейін оқу бітірдім, жұмысқа кірдім, жаңағы кішкене қыдырып үлгердім. Иә, қатты жас болып та қатты кәрі болып та шықпау керек. Мысалға қазіргі қыздардың проблемасы олар. Қыздар қазір саяхаттауға шығады, жаңағы неше түрлісін өздеріне сатып алады да, и өзінен бай жігіт іздейді. Жігіттер кішкене ондайды сосын айтады, қыз жоқ дейді. Осы жерде қосып жіберейін, иә, менде де күйеуіммен қазір былай сөйлесіп отырамыз ғой. Негізі 18 жасында күйеуге шығып бөпелі болғанымызға қуанамыз. Себебі қазір біздің достарымыз енді ғана бөпелі болып жатыр ғой, баламен отыр да барлығы. А бізде бөпем біреу 6-да, біреу 3-те. Мен айтамын да, қазір ақша бар, мүмкіндік бар, жаңағы Европаға да басқа жаққа да шығып жатырмыз, қыдырып жатырмыз. И бір жағынан балдарымыз да өсіп кетті да, бір идеальный момент. Мен бір қызықты айтайыншы сіздерге. Жолдасыма әкесі андай машина береді, жаңа в масле, шоқау кезде, енді крутой машина ғой. Жигули. Шестерка. Болды. Иә, сол машинаны алуға иә келген кезде сол Сарыағашқа, сол кісілер в общем бір екі үш қыз көрсетеді. Бірге қыз алып кетейді. Иә, көрсетеді ғой сол. Қызығы сол жерде. Ол в общем ана қызды көреді, мені көреді. Сөйтіп в общем мені сразу сол бір көргеннен ұнатып қалады екен. Молодец. Сырттарыңыздан көрсеткен, иә? Сырттарымыздан емес. Жоқ, почему то сол келіншек маған звондайды, үйіне шақырады. Оның қызымен мен подруга деп та айтсам болады, араласым, иә. Ол кезде біз видеокассета көретін едік қой. Үйдегі жиналып алып көретініз. Жаңа кассеталар келді дейді, соны алып кетесің ба дейді, мен сөйтіп шақыртады. Мен жүгіріп барайын, мен енді баламын ғой. Барып ана кассеталарды қарап жатсам, сол кезде жолдасым кіріп келеді ғой енді қазіргі. Сөйтіп сол жерде танысамыз, шай ішеміз, көп сөйлемейміз, тек қана есімімді сұрайды. Болды. Болды өзі. Сондай бір қызық болады негізі. Бір екі кездесіп, сразу құда түсіп, солай, иә. Бір ай шамасында барлығы болады. Сіз деген кассета алуға барғансыз ғой негізі? Иә. 17 жасыңда ішкі түйсігің соған дайын болды ма мысалы?
ішкі түйсігім. Мен сезінген жоқ, ауылды жерге түстім. Өзім қаланың қызымын. Мен вообще сиыр деген көрмегем. Тезек деген нәрсе не екенін білмегем. Көбі қалай піседі. Сонда сіз топета қалдыңыз 17 жасыңызда, сосын жаңағы сиыр сауа бастадыңыз ғой. Тірлікке бірден араласып кеттіңіз ба? Үйдің үлкені болғандықтан мен үйдің бар тірлігін істедім. Ер азамат неше жасында үйлену керек? Мен ойымша негізі ер азамат 25 жастан ары қарай үйленген дұрыс па деп ойлаймын. Бірақ енді 30-ға дейін емес. Өйткені 30-да еркек таңдап қалады. 25 жастан ең алғашқы махаббат деген әңгіме болады ғой ше. Сол кезде үйленіп кетсе дұрыс. Күйіп жанып тұрғанда эмоциямен ба? Сол негізі сондай сезімде ұзаққа дейін барып отбасы мықты сақтала ма деп те ойлаймын мен. Менің ойымша ер азамат 25 жастан 28 жасқа дейін үйлену керек. Ол мысалға басқа қыздармен де жүріп үлгеріп қалу керек деп ойлаймын. Себебі жоқ, сіздің алдыңызда неге? Себебі ерте мысалға сіз бірінші махаббаты болып ойбай ерте үйленіп қойып, а содан кейін оларды ер азамат қой дегенмен олар көзбен жақсы көреді ғой. Ертең сіздерге мысалы көздеріңізге шөп салуы мүмкін ғой. Сондықтан мне кажется, ойын бәрін ақылын тоқтатып сол 25 жасына қарай үйленгені дұрыс деп ойлаймын. Жоқ, мен мысалы сіздің сөзіңізге келіспеймін. Неге? Себебі ол сен күйеуімді мысалы мен өйтіп айта алмаймын, басқа біреулермен жүріп қалсын деген сияқты да. Ол жүрем деген еркек по-любому жүреді. 30-да болсын, 20-да болсын, 50-де болсын да. Ол жүріп қалу керек деген ол қате. Негізі барлығы ер адамның өзіне байланысты деп ойлаймын. Ер адам қандай солай болады. Сіздерде қанша абысың, қайын сіңілі бар? Менде бір қайын сіңілі. Мен негізі абысындарға баймын. Бір ғана абысын жетпей тұр самый кенжемізге. Біз абысындарымызбен қарым қатынымыз өте жақсы. Енді осы қарым қатынасқа қосыламын деген бір келін болса бізге. Менің де қайыным 34-ке келді. Я менікі де 36-ға келді. Сізге де іздейміз бе? Бізге екі қыз керек па? Екі қыз керек. Апам екеуміз анда-санда әзілдесіп қоямыз ғой, апа тақиялы періште боламыз ау. Балалардың өзінің таңдауы болу керек. Менің мысалы үлкен ұлым үйленген жоқ қой мінекей, 36-ға кетіп бара жатыр. Күнделікті айтамыз. Келін іздеп жүрсіз? Келін іздеп жүрмін. Иә, біз осы жерде хабарландыру айта кетейік. Мына жерде біздің ортамызда құрметті көрермендер бір күнде бір жылда түйдей құрдастар отыр. Иә, Зәуреш ханым мен Оралхан апамыз келін іздеп жүр. Мен мысалы балама айтамын, үйлен, қызмет те бар, жағдайдың бәрі бар. Мен айтамын, енді саған не жетпей жүр қазір, енді тек қана бір менің қолыма келін, саған қасыңа жолдас керек қой десем айтады ғой, менің жағдайыма қарап үйленбеу керек дейді. Міне 36-да аты кім? Дамир. Бала жан екен байқап тұрмыз, інісінің ұлын құшақтап апты. Неміс енесі болады. Оқтаулардың қабын ауыстырмау керек е. Дамирға тұрмысқа шығамын деген қыздар. Келіңіздерге. 36-да. Жоқ, енді 36-ға кепті. Неге осы уақытқа дейін үйленбей, қыздар көрмей жүр ма сонда? Үйленетін шығар енді. Қазір жастарды айтып отырмын ғой. Сіз енді өзіңіз кірсін деп жатсыз ғой қазір. Кездесіп қалар енді келін енді көрмей. Міне сол себепті ерте үйленген дұрыс неге. Апа, сіз ше 34-те не істейді бала? Политехта машина құрылысын бітірді. Бітірді, енді кім болып істейді? Қайда істейді? Сол машина строениеден сабақ береді, колледжде. Колледжде. Астанада тұра ма? Жоқ, өзімнің қолында тұрады. Келін алсаң сіздің жаныңызда тұратын болады. Иә, қара шаңырақтың иесі болады. Иә, мына Зәуреш апамыздың ұлы 34-те қай ауылда? Тектұрмас ауылында. Тектұрмас ауылы? Иә, Тектұрмас ауылында. Таразда, иә? Жамбыл облысы Тектұрмас ауылы. Иә. Келін іздейміз, қара шаңырақтың иесі болатын Зәуреш апамызға келін болады. Қара шаңырақтың иесі. Сініміз ренжіп жүрмей ма, мені бүкіл Қазақстанға салып деп. Бола берсін жарнама. Әйтеуір бір ұнатқанын алсын. Келіндеріңізге қандай болу керек болашақ келіндеріңізге? Айтып отырсыз ғой, іздейміз деп. Ал айтыңызшы, мынандай болу керек. Бізге келін тауып берген дұрыс па? Біз бар ғой ше, біреу араласқан. Негізі егер Алла қаласа бізге келін келетін болса, ең бір талабымыз мынандай болатын деп, айналайын, мына үй сенікі, бұл үйде сен тегі керемет, өзің білесің ары қарай не істейсің. Ең бастысы апаны алақанына сал, және де біз бір келген кезде күліп қарсы алшы, болды. Басқаны ары қарай өздері шешеді. Ол әңгімелеріне араласпаймыз.
біздікі жаңа өзіміз қазір енді абысындар болып әлгі жерде қолдайсыздар ғой, жаңа айтып алып жатырмыз ғой, мына ең кенже қайнынымыз үйленген кезде мынаны мынаны айтамыз деп, иә, деп бір бірімізге ақылдасып алып жатырмыз. Мен мысалға кіші ұлдың әйелімін, мен өзім енемен қалам, ата енемен қалам. Ол келетін қыз бірінші кезекте менің қайнағамды сүйіп сыйласа деп ойлаймын. Себебі сыйластық болмаған жерде ол махаббатын 100 есе көп болса да ол ештеңке болмайды екен. Менің қайнағамның мінезі өте жұмсақ та, и соны алып кететін қыз керек наоборот. Бірақ сіздер осылай талаптарыңыз талап емес қой енді, бүйтіп айтып жатсыздар ғой. Бірақ ондай да мен дұрыс емес сияқты негізі. Неге? Мысалы мен махаббатпен қосу керек. Мысалы мен қайным бар. А махаббат ол енді ол. Мен қайным үйленетін болса, қандай қалайсыз деп өйстіп менен сұраса, мен өзі біледі деймін. Енді бәріміз де өзіміз білесіз, өзі жас келген кезде ойланып бастайсың ғой, біздікі енді жас қой, біз ойламаймыз ғой, біз керек деп. Сіз қара, мысалға сен үлкені болып, мәселен ки, сенен кейінгі түсіп жатқан абысыныңа сен ол үйдің шамалы болса да, сен мынаны істе, мына апаңның қас қабағына қара деп айту сенің міндетің. А енді осы жерде мен бір сұрақ сұрайыншы, қандай жас тұрмыс құруға ыңғайлы? Қызға ма, ұлға ма? Бірінші қыздарды талқылайық. 17 жаста шықтыңыз ғой. 20-25. Жоқ, 25 үлкен болып кетеді. Жоқ, 20 мен 25-тің аралығы деп жатырмын да. Енді мен қатты жас айырмашылықтың алшақ болғанын қаламаушы едім негізінде. Қыз бала 22-23 жасқа дейін болды. Одан жоғары отырып қалған қыз дейді. 23 жасқа дейін. 25-те қызды алса қарсы болмаймын. Қарсы болмаймын. Қарсы болмаймын. Папам айтады, балам 34-те дейді, 25-тегі қыз керек дейді. Неге ол 34-тегі жігіт 34-тегі қызды алмайды? Енді 34-те қыз жоқ қой. 25-ке дейін жүруі мүмкін. Болып қалса қазіргі қыздардың 40-қа шейінгілері жүр. 36-да қыздар бар, 30-дан асқан тұрмыста емес арулар бар. Өзімнің сіңілім былтыр 30-ға келген кезде тұрмысқа шықты. 30-ға дейін жас қой негізі қыз. Ол балдарға қатысты болса негізі оларға білінбейді ғой. Олар қандай жаста болса да үйлене береді. Қазір шалдар да үйленіп жатыр ғой негізі. Бір рет отбасын құрып қазір ажырасып кеткен қыздар көп, иә? Бір баласы бар, арулар бар. Сондай аруларды алып келіп тұрса ұлдарыңыз, Оралхан ханым? Мен қарсы емеспін. Алып келіп тұрса бір баласымен, екі баласымен? Егер балам соны қалап тұрса, сол ару менің жолдасым болуға лайық, баласына әке болам десе, мен қарсы емеспін. Баламның бақыты керек маған. Неге ол ажырасқанның да өзінің бір себебі бар шығар. Ол ажырасайын деп ешкім үйленбейді, бір жағдай болады, сондықтан ажырасқан шығар. Неге ол бақытты болмасқа? Балаларын ала қабылдайсыз? Алам, қабылдаймын. Бағасыз, өз балаңыздай. Бағам. Балам қалап тұрған затқа мен ешқашан қарсы болмаймын. Қандай жағдай болмасын. Сіз ше әзірші ба? Керемет екен. Енді білмеймін мен. Қабылдай алмайтын. Қабылдай алмайтын. Мен балам қабылдап тұр, мен неге оны қабылдамаймын? Ажырасқан қыздар керек емес. Ажырасқан қыздар керек емес. Жастау енді 20-дан асқан қыздар бола береді. Мысалы 22-23 жастағы бар, бола береді. Балаңыз 34-те. 34-те. Жоқ, ажырасқан келін. Ажырасқан келінге енді балам білмеймін ғой. Заманға қарай қазір айтып жатсыздар ғой, иә, көрісіп білісіп алу керек деп жүрсін дегендей ғой, иә, жастар. Дұрыс айтасың. Дұрыс, бірақ біз бәрібір не, енді қазір тәтті шай деген бар ғой, өте жақсы нәрсе. Иә, анасына қарап қызын ал дейді ғой негізі. Әлде де мен айтамын, чтобы ана білген жерден, ана көрген жерден алған дұрыс сияқты ма. Қыздарыңыз бар ма? Бір қызым бар. Енді ұлыңызға таңдап тұрып текті жерден алғыңыз келеді, иә, қызды? Өзіңіздің көңіліңізден шыққан келінді. Ал қызыңызды ше? Соны мен де сұрағым келген. Иә, қызыңызды ше? Ол өзін текті санайтын бір семья, хотя текті де болмауы мүмкін да, сіздің қызыңызға келіп құда түсіп, осы қызыңызды маған беріңізші десе, қалай ойлар едіңіз? Қызыңыз танымайды. Танымайды. Жоқ, бірінші сұрақ, жалпы қызыңыз жас қаншада? 17. Айттырып келіп жатса, жібересіз бе? Дәл қазір ма? 17 жасында. Жоқ, қай жаста болса да, 20-да болсын. Дәл қазір жібере алмаймын. Не себепті? Не себепті? Өйткені, иә, өте жас. Сіз 17-де тұрмысқа шықтыңыз ғой. Иә. Қазір сіз енді қызыңыз бар екен 17 жасар, соны күйеуге беретін бе едіңіз деген кезде сол жерде сәл қиналып қалдым. Осы уақытқа дейін ойланбаппын негізі.
дұрыс қой, бірақ мен өзіммен мысалы салыстыратын болсам, мен ол кезде совсем бала екенмін. Ал қызым өте көзі ашық, өте білімді, саналы деп айтып жатсыз қой, сондай. Бірақ сонда да сіз қимайсыз ғой. Қимай. Айтыңызшы, қызыңызды қандай отбасыға бересіз? Иә, соны айтыңызшы маған. Қандай отбасыға? Иә. Жақсы болу керек. Жақсы деген ұғым керек. Төртімізде, бесімізде жақсымыз. Иә, кім өзін жаман деп айтады. Иә. Сіздің талаптар қандай? Нақты. Ботагөз ханым айтып отыр ғой жаңағы. Бәрібір де ата-анасына қарап, ортасына қарап, ұл-қызды үйлену керек деп отыр ғой. Енді бұл жерде мен таңдамайтын шығармын. Сіз бұндай жағдайда келе берсің бе? Кім болып, кім келіп айттыра берсе, жібере бересіз. Неге? Қарайсыз ғой, конечно. Текті жерге бергім келеді, иә. Текті деп қалай қарайсың? Анасына қарайсың біріншіден, иә. Мен отыр ғой. Міне, мына кісіге ұлы бар 34-те. Сізді айттырса, не істейсіз? Тым үлкен, жоқ. Жоқ алмаймын. Мына кісінің ұлы бар 34-те. 36. 36-та кешіріңіз. Осындай абысыны болады анандай. Ботагөз, енді қандай айырмашылықты қазір сезініп отырсың? Өзің 17 жасыңда тұрмысқа шықтың. Қазір қызыңды 17-те ешкімге бергің келмей отыр. Иә. Соны анықтап отыр. Неге деген сұрақ тұр бұл жерде. Қамыз болмайды ғой негізі. Міне көрдіңіз бе? Иә. Мінсіз жерге бергіңіз келеді. Мінсіз жер деген ол қандай жер? Иә, сол. Ол баланың мысалы сіздің қызыңыздың ұнатқан жігітінің қандай болу керек дейсіз ғой? Болмау керек шығар. Мысалы деймін, мысалға келтіріп отырмын. Немесе толық емес отбасы шығар. Бірақ баланың өзінің несі, әлгі тұла бойындағы азаматтық қасиеті өте жоғары шығар. Сіздің қызыңызға сай келеді шығар. Неге сіз ол балаға бермеске? Мен ештеңе айта алмаймын. Махаббат болмаса болмайды ғой. Шынайы сезім болмаса, ол материалдық тұрғыда тұрмыс құрған жанұя берік болады деп мен санамаймын өзімді. Әрі қарай, қай келін ең төмен бір деген ұпай алды. Ең төменгі бал қайсысы? Бір. Ойнаған жақсы ағанда. Екі. Үйде соғыс. Үйде тұрасын, үйге бару керек болсын. Келін үйге кіргізбей қоймаса болды ғой. Екі. Екі. Ренжи, мама дұрыстап қараңызшы деп. Бір. Бір. Екі. Екі. Сәнің қатыпты. Екі. Әлия ханым. Мен. Жанат ханым екі алды. Құтты болсын. Ой. Ененің көңілін қалай табамыз? Апамыздың орамалы әдемі екен. Қанты көбірек екен. Келін тұрғой өзімдірін де кеткен көп. Мынау күйіп кетті ғой. Қай келін түсірген. Келінге қалай ұрсатынын көрдік. Не болды? Сонымен құрметті көрермендер, бізде бүгінгі бағдарламаның ең әдемі сәті, ең ерекше интригалардың сәті бізде дегустация. Енелер табады ма өз келінің тағамдарын, бес қояды ма, кім біледі? Біздің ортамызда Зәуреш ханым, келіңіз. Қошеметпен біздің бірінші төрешімізді қарсы аламыз, қыздар. Апа, я давай. Қалай ойлайсыз, табады ма? Мына тағамыңызды қалай көрейік. Таниды ма, танымайды ма, қалай ойлайсыз? Танитын шығар деп үміттеніп отырмын. Бұндай тағамдар дайындап беретін бе едің сенеңізге? Біз бұндай тағам мүлдем жемейміз ғой. Біз үйде көбіне қамыр тамақ жейміз. Нан салма, кеспе көже. Келіңіз. Зәуреш ханым, келіңіз. Жапондық тағам жейміз. Мына жақтан бастайық. Міне мынау. Шанышқы сізге, су. Бастаймыз. Бірінші ыдыстан бастап. Бәрін көреміз, мен ашып беремін сізге. Дәмін көреміз. Сосын бірден беске дейін бағалап тастаймыз. Мына етінің ауыз тем. Бәрін көріңіз, асықпай. Қайсысы ұнайды? Қайсы? Мына соусы бар мына жерде. Қалай болды? Қаттылау ма, жұмсақ па? Жұмсақ. Жұмсақ, иә? Дәмі қалай, дәмді ма? Дәмді. Шалғаны. Чери қызанақтары. Қызанақ, иә? Жақсы, дәмді. Жақсы, дәмді, иә? Көрдіңіз. Кеттік, екіншісін көрейік. Бәрі ұқсыз. Ал көріңіз енді, мынау қалай. Әмінен кішкен соусына батырып көріңіз. Кішкен тәуірісін олай істесем те бәрін дәуде оқытсап болып. Тұрап берейін біз. Кішірейтіп тұрап берейін бі?
бір кішкене кішкене. Оның бәрін жеу қайда. А, мұны сізге кішкентай? Е, сол, сол. Ән мұны бәрекет. Апамыздың орамалы әдемі екен. А, мұны жақсырақ болма? Бірден «м» дедің сол. Жақсырық болғанда қанты көбірек екен. А, тәттілеу кетіп па? Енді бұл сондай ащы мен тәттіні араластыратын сондай соустар ғой. Ащысы байқалмайды. Ащысы жоқ, бірден тәтті. Ет тәтті қылған бір түрлі ме екен? Жақсы. Мама кішкентай, осыған түсім өтсе де рахмет айтайын. Бәрі әдемі үстінікті, әдемі тұрапты бәрін. Бәрі әдемі. Теген бір жерде жаңағы дәмін бағалайыз. Дәмі әртүрлі бөкін. Не көп бірде. Бұл да тәп-тәттіп кетіп бі? Не көп дәм бірде. Жарайт, мұна жақты бөлінгенше. Авокадың көде деген ұстатыр, е? Көр мұан. Мұна шалғанды аршып салыпты. Оны қайдан білейін. Ойындағын жақсы қалда. Ойындағысын жасайды ғой енді. Қалай ұнасам екен, қалай сіздердің көңілдеріңізден шықсам екен, дейді ғой. Намын, ана бірдей. Е? Амынау екі ортасындағы бірдей, е? Екеу бірдей. Баға беру керек енді, Зәуреші ба. Қайсы сіздің келіндікі, қалай елейсіз, а? Жанат кімі? Мынау емес пе? Мен оны білмеймін, сіз білесіз ба? Бәрі бірдей ғой. Сол ғой енді, қызықтың бәрі сонда болып тұр ғой. Табу керек, бәрі бірдей, бірақ ішінен жақсын. Өзіңіздің жүрегіңізге жақын, бүйрегіңіз бір. Мына екі, мына тәрілкеге 5 қояйын, мына тәрілкеге 4, екеуі 3. 3? 5 қойдыңыз, 4 қойдыңыз. 3 мұнаған, 3 мұнаған, 2. Ал жарайды, көрдік. Бағалар бар. Екі алған кім екен бізде. Сонымен бұл төрттіктің алғашқы екісі құтты осын айналайындар. Алия ханым. Апа, не сынамады? Апа, не сынамады дейді сізге? Не сынамады, арғы тұрған мен бірдей деп айттыңыз ғой. Аға, екеу бірдей ғой енді сол екеуіне. Бір баға қойма дейді ғой. Үш қойға болмайды екен да сонда. Бұл жекеге өтті емес, просто қойға болмайды екен. Жанат үш алды. Мен. Бұл сіздің енең келініңіздікі емес екен. Сіз мынау Жанаттікі деп ойладыңыз, е? Жеңілсіз жеңіс болады менде. Неге? Мен бағана тағы да айтып отырмын ғой. Қазіргі қоғамда жетіспей жатқан адами қасиеттерді, адами мынау керекті дүниені осы эфирде көрсеткім келеді мен. Болды. Басқа мен жеңілмеймін. Егер ұтпасам деші. Төрттігім алды екен бізде. Әсемгүл 4 алды. Ал құтты осын енді Әсемгүл 4-іңіз. Мен. Сонымен 5-ті бізде кім алды? Өзім ғой. Көркем құтты осын 5-іңіз алғашқы. Жақсы, тамаша. Рахмет сізге апы. Дәм күшті болған ба? Бар ойыңыз. Дәм бірдей. О, болды онда бәрінен 5 ап тұр екен ғой. Иә, өзі осы жобаға келгендердің бәрі мен тамақ істей алмай, мен бұны істеп көрген жоқ, мен бұны білмеймін дейді да соңында бес алып шығады. Құрметті көрермендер, оған біз үйрендік. Жақсы бара қойыңыз, рахмет сізге келініңіздің жанына. Жайғаса қойыңыз бізде. Үш дегенде күш, апа. Иә. Үш дегенде күш. Бірақ сіздің тағамды табылмады? Тағам табылмады. Мейлі? Келінімде өзінің бағасына біліп отыр. Ешқандай өкпелеген жоқ. Бір-біріміз таппағанымызға жай өкпелеген жоқ. Сонымен жалғастырамыз дегустацияны. Әсемгүлге кім біледі, бәлкім өзінің енесі Оралхан апамыз 5 қоятын шығар. Олардың арасындағы түсіністік өте бір әдемі үйлесімге ұласқанын айтып еді. Көреміз. Оралхан апа келіңіз. Көрейік, көрейік, көрейік. Құдай сақтасын. Құдай қыздар қолдау беріңдер енді маған. Құдай Алла сақтасын енді, Құдай өзі. Оң чай көрсін. Қорқып тұрсыз, а? Қорқып тұрмын. Неге? Кім білет, бұтан алып? Апамыз өзінің келіне үш қойып қойды оң. Енді дұрыс оғысы дұрыс баға қойған шығар, мен де солай жасайым қой. Өзіңіздің келініңізге қаз екі үш қойып қойсаңыз не болады екен, а?
Үйде соғыстың. Бірге тұрасың, не бару керек болсын. Келін үйге кіргізбей қоймаса болды ғой. Басқа барар жер жоқ. Кіргізесіз бе? Қиын болады, қиын болады. Сіз мен фишкаларды білу керексіз. Олай демей енді. Ал кеттік. Көрейік Әсемгүлдің тамағын тауып. Бастаңыз. Енді келген адамның алға қойған мақсаты біреу ақ қой. Бірақ мен сенемін. Бұйырған кетпейді. Қуған жетпейді дейді, маңдайға не жазылып тұр, сол болады. Бірақ әрдайым енді үміткерміз, алға шығуға тырысамыз. Ал енді алға шықпай қалған күндей болса, қатысқанымызды аризамыз. Жапондық асхананың ең танымал, жапондар жақсы көретін тағамы? Жаным, ол бұны келінім тұрға өзімде жасап көргім жоқ, қайдан білейін бұны мен екен. Енді сол мәселенің бәрі сонда тұрмыз, осыға батырып көрсеңіз болады. Бір адамын аузына қарап тұрған қиын екен, қызы. Үйті қанша бал беретіні ваше қызық қой. Солға солға. Мәселен дәрсіз. Көп жемеңіз қазір, ана жақтарын бәрін жесізде. Тұнш тұрамыз, Әсемгүл. Артық сөз айтпаймыз, ештеңеге меңземейміз. Қалай болды? Тамаша. Тамаша. Иә? Осы шығар Әсемгүлдікі. Көрейін. Әлдем Номикен, мен бәрін көрейін, оның кейін барып айтайын, е? Жақсы, жақсы. Примерно жобаны. Асықпаңыз, соусқа батырып жейміз. Бәй, осы соус дегенде өзің жақсы көрмеуші едім. Иә, неге? Білмеймін. Сіз қандай тағамдар жақсы көресіз? Плов. Палау. Оны бәрі жақсы көретін сияқты. Жақсы. Біз былай комментарий, пікір білдіріп. Иә? Сіз бәрін жақсы жақсы дейсіз, бірақ біреуіне екі қоясыз ғой қазір. Мен жеймін қазір соның кейін бәрін. Жарайды, сізді шатастырмай ақ қой. Алдымен тойып алайын. Бәрі келін тұрғай өзім дірілдік кеттім ғой. Сіз лайымдап тұрсыз, иә? Келін екі күн көшіп отыр, мен өзім дірілдеп тұрмын. Бір қыз подсказ бермейді екен маған. Түш! Түш! Айтуға болмайды. Сыр бермейміз. Бұл енді командалық жарыс. Келініңізге. Таптымау деп тұрмау. Е, осы ма? Жақсы қуырылған. Нанның тұзы сәл ашты. Кішкене. Қуырылған шалалау болған сияқты ма ортасында елі? Мен маған солай көрінді ма білмеймін. Мынау ма деп тұрмын? Әсемгүлдікі ма? Әсемгүлдікі. Білмеймін енді. Өз келініңізге бес қоя беріңіз. Өзі біледі. Не? Неше қоясыз? Әсемгүлге екі. Жоқ. Әсемгүлдікі деп тұрмын, бекер айттым ол сөзді, ана айтпау керек еді, баға қоюым керек еді. Білмеймін ғой енді, көріңіз енді. Келесіге солай болу керек. Жарайды. Бағасын беріңіз. Кімге бес, кімге төрт, үш бар, бір бар, екі бар? Бес. Жақсы. Төрт. Төрт. Үш. Үш. Екі. Екі. Жақсы. Ал бағалар қабылданды. Көрейік. Бізде Жанат ханым екі алды. Ойбай, құдай-ай, сақтайды. Ой, бұл Жанат ханым, болады әпкен, нете? Ой, бұл Жанат ханым, болады деп, бұл еңбегіңіз екіге бағалар. Е, ханым, ой, жаман болып қалдым ғой. Рахмет. Ой, құдай, мына қыздардың бәрін өкіп білеттік қой, енді қайт. Жоқ, әдемі. Сіз біліп тұрған жоқсыз бұл жерде кімнің кім екенін. Түф көркем, өзің бағасының өсіп келе жатқанын сезіп қарамайсыздар ма реакциясын? Құтты болсын төртіңіз. Рахмет. Тоғыз бар болды. Ау, өзгенім. Қараңыздар, бұл не деген үйлесімдік? Шынымен де тапты. А? Жаным. Құшақтап алыңыз келдіңізді. Үйге кіретін болдыңыз. Күшті. Үйге кіргізетін болды сізді. Мен үйде мысалға енем горячий пісірсе, холодныйды мен жасаймын да көбіне салаттарды. И сондықтан мен енем біледі да мен жақсы жасайтын деймін. Баламның жасаған тамағына уже 6 жылдан бері үйреніп қалдым ғой. Тамақтың дәмі, тұзы, қуырғаны, жаңағы батпен қуырғаны барлығы енді мен сол деп ойладым. Сол
анығымен солай болып шықты. Бір бұл осындай тылсым дүние ма, ғажайып па, әлде түйсік дейміз ба, бірақ көп енелер өз келінінің тағамын тауып жатады. Көп жағдайда. Ойбай дегенмен дірілдеп кеттім, Айгерім. Оны байқадым, қатты толқып кеттіңіз. Иә, жағдай қызық болып жатыр. Ақтар мен қаралар шахмат тақтасындағы бірдей ұпай деңгейінде. Иә? 5-5, 9-9. Шешуші сәт деп көрейік енді. Бізде ортамызда Айкүлсін ханым, келіңіз. Кім біледі, әлде сізді құтқарып қалатын шығар енеңіз. Сіз де толқып тұрсыз ба? Иә, толқып тұрмын. Алиян тағамын табалмасаңыз не болады? Ол маған сын болатын шығар енді. Ренжи ма? Ренжитін шығар енді. Мама мені танымағаның ба деп кішкене айтпаса да көңіліне дық болар ма екен. Ойбай, өзім үйге кірмей қалатын едім. Жақсы бастай. Мама дұрыстап қараңызшы деп. Дәм татпай жатып, баға қоймай жатып ұрсып жатырсыз ғой сіз, Алия ханым. Бісміллә. Ас болсын. Соус бар. Дәмді? Дәмді. Бәрі дәмді. Кеттік. Бәрін бағылап бұғасын айтасыз ба? Бәрін дәмін татып болғасын айтасыз ба? Сөйтіп айтайыншы. Жәрет, шанышқыңыз ала қойыңыз. Екінші дұсқа көшейік. Күшілі оны алайыншы мұнанды. Төртінші тәрікеге жеткенше тойып шығам сияқты қой. Иә, сөйтіп. Бұл қалай болыпты. Нан, кішкене несі? Соус аздау ма, қалай енді? Дәмде ұшаз ба? Мхм. Жақсы, оны есіңізде сақтаңыз. Мау күйік бетті қо, қай келін пісірген адам. Келінге қалай ұрсатынын көрдік. Мау күйіп кетті қой, деді қой. Кейіп кетті, я, кішкене. Дәмін көріңіз. Не болды? Қалай екен? Кейіп кеткесін енді құрғақтау болады ғой. Шырыны қалмапты ма құрамында? Я. Так, надан бір. Кішкен таялы жеуен. Бәрі сіздің аузыңызды қарап тұр. Бәріміз сіздің. Керемет, бәрі әдемі қылып жаңағы сәндеп. Ал, бағылаңыз. 4, 3, 2, 1, 5 деген бар жомарт болып жатсаңыз. Так. Алақаным тербеліп тыныш тұр. 4, 3. Ау? Ең төменгі балл қайсысы? 1. 2. 1. Так, екі. Екі. Сіз жоқ екесіз. 3-4-5 бар. 4 берейін. 4? Маған 5 берейін. Саяңыздікі қайсы? Саяңдікі осы шығар деп ойлап тұрмын енді. Әндай эксклюзивті десем ба қалай болады? Басқаша болды ма? Әндай тамақтарды жақсыстайын бәді жалпы. Көрейді. Неге әндай кревет, кәбіртенгілерді, да? Сондай жақсы. Аш шаяндарды, да? Иә. Бая, көзіңіз сая деп қолды әлі. Көзіңіз жыпылық-жыпылық. Сұрауға болады ма? Бұл жерде 4 адам қатысып тұр ғой. Сондықтан 2 менен 5-тің ортасында жүрмей ме? 1 деген баға бар ма? 1-ден 5-ке дейін, я? Өзі шешіп тұр ғой. 1-ден 5-ке дейін. Ешінді айтсам, ең жұмсақ енемін, сондай бір ең жақсы түсінігім ол енемін деп келіп, өзі бір ойдам. Жоқ, мен басында. Шанатқа. Айттым ой, мен алдым. Кене енді, шыққаннан кейін қоп алжыдым ба, екі деген сан бар екен, ұмытып кеттім ғой. Екіден бастап қойсам да болады екен деп ойлап қалым, енді оның мен әдейі жанатқа деп қойғаным жоқ. Екіні мұнар қалым да? Күйіп кеткен дедіңіз, құрғақ дедіңіз, көркем. Бірінші екіңіз құтты болсын. Сол жерде настроением түсіп кетті, білдірмедім енді эфирді. Бірақ бір түрлі болып қалады екен, екі алған бір түрлі екен. Сол үшін енді 4-5 содан түспеу керек болып тұрғалды уақытта. Ал енді мына сол қапта. Бісміллә, бісміллә. Алиян, тұрың қараңдар.
жақын қалды. Әсемгүл 4 алды. Бар құшақтап алыңыз келініңізді. Білдім мен дайындағанын. Тамақты осылай дайындайтын. Жалпы менің келінім сочный соусын жақсылап құйған кәдімгідей. Самый қызығы мен менікі анау деп тұрмын ғой, соңғысы деп тұрмын ғой, екі алдым деп тұрдым, менікі анау деп қой. Келдіңіз бірінші рет 5 алды. Үштен екіден көз ашпай тұрған. Жақсы қолды айтыңыз. Бәрі екі қойды, енді енемде екі қойды деп сетіп тұрған кезде менің тамағым дайықтағы тамақ болып шықты. Ана жерде ажырата алмай қалады екен, сонда қатты қуандым және енемде сетіп айтты, сен сондай бірдеңелерді жақсы көресің ғой деп таңдай қоса бересің бірдеңелерді бұлықтырып, адам үстіне жаңа соус толып тұрғасын сенікі шығар деп ойладым дейді. Мен айттым ғой, бағалар осылай өзгеріп тұрады деп. Ертең қамыр тамақ істейікші. Қазақша нақты. Көрсетесіз. Иә. Мен қайдан білдім андай соус нелерін мен жақсы көремін. Мен соус жақсы көремін да, соус көп қосам. Бес алды, Әленің даусы жарқын деп. Мен жақсы көремін кішкене. Мен деп. Кішкене тұрмын ғой, өзімдікін тастап. Екі ағаң дүрттірме екен. Әдемі бақытты түріңізді көр. Екі ағаң дүрттірме екен, сендер жақсы тұрмын. Негізі бар ғой құрметті көрермендер. Әйел деген осы ғой, гүл сияқты. Су құя салсаң болды, жарқырап жайнап шыға келеді. Қараңыздар, бағанадан бері. Оны бүйтіп тұр. Көлеңкеде тұрған жапырақтар сияқты еді, қазір міне жапырақта қалды күн бағысы. Бірақ біз бүйтіп қалдық, зато жанат екеуміз ештеңе етпейді, сіздерге де бес болды. Мен өзім енем келеді. Бұл жерден көрермендерге айтатын бір ақ месседж, бір ақ идея: әрдайым алғыспен гүлімізді үйдегі жайқалтып тұрайық. Біз келесі бағаға келеміз. Бәлкім көркемнің күлкісін енесі Ботагөз қайтаратын шығар, көреміз енді. Иә, келіңіз Ботагөз ханым. Айтпесе күлмей қойды көркем қыз. Қалыңыз қалай? Бірдей болып киініп келіпсіздер, ә, келініңізбен? Мына жақта барлық енелер өзінің келінін тауып жатыр. Сіз таба аласыз ба, таба алмайсыз ба? Таба алатын сияқтымын. Иә, кеттік, ендеше бастаймыз. Мына жаққа келе қойды. Сәттілік, ас болсын. Сіз жақсы көресіз ба мұндай тағам? Болады. Сәнін қатырды. Батылмай ақ қояйын. Көріңіз өзіңіз. Дәмді. Дәмді. Тұзы жақсы. Құрғақтау бірақ. Бірақ құрғақтау. Жақсы. Жалғастырамыз екінші ыдыс кезекте. Ал сәл қаттылау екен. Сәл қаттылау екен. Қазір оны ескересіз. Баға қоятын кезде. Соусты көрмейсіз. Мына жақта мына салат жапырақтары, черри, шалған, тек етті. Енді сол ғой ең бастысы. Жарайды, жарайды, жарайды. Тұзы сәл кемдеу, бірақ жұмсақ. Жұмсақ пісіп, иә? Жарайды. Бұның тұзы кем. Үшінші ыдысты көрейік. Тіпті кішкентай қылып алдыңыз. Жақсы. Жақсы. Тұзы нормальный. Біз мама өзі тамақты күшті дайындайды. Қиын ба бағалау? Тұзы ащы. Ащы ма? Сәл кейінкіреген. Кейінкіреп кетіпті. Қайсысы ұнады? Қайсысы бес? Бес, төрт, үш, екі, бір бар. Так. Мына кісі бір қойды. Бір қолдансаңыз болады. Мүлдем бес қоймай қойсаңыз болады. Ешқайсысы ұнамаған сияқты ғой сізге. Неге? Мен білмеймін ғой. Мынаның тұзы кем, жұмсақ тұзы кем, мынау қатты дедіңіз. Енді комментировать етіп жатқаным ғой. Қиын. Ана жақта телміріп келініңіз қарап тұр. Иә. Не істейсің қазір, маған бес қоясың ба деп. Негізі табуым керек болып тұр ғой. Мынау сияқты. Қайсы көркемдік ма? Білмеймін енді, оны көріңіз. Қайсыға бес, қайсыға бір, екі? Бес. Енді иә. Мынау жаңа құрғақ қаттылау дедіңіз. Мынау тұз ащылау, бірақ жұмсақ дедіңіз. Мынау құрғақ қаттылауға бес қойып тұрсыз. Төрт, үш, екі.
осылай болсыншы. Мынау 4, 3, 2. Жарайды, кім 2 алды екен бізде? Жанат ханым. Жаным. Бір қоймай. Мен бүгін негізі оны шынай өзім заслужила. Иә. Көңілсіз жасадыңыз. Иә. Жарайды. Оны мойындау керек па? Төрт алдым ба? Үш. Үш па? Тұрақты, иә? Үш, үш па? Ертең екеуміз эфирді жарамыз. Уәде беріп тұр, кім біледі? Ана мен даже білмей тұр, мен екі қайсы екен шатасып кеттім да уже. Жоқ, бәрі бірдей сияқты ғой. Мама тақты. О, тауыпты. Келін тапты. Мен бірінші ол жерде, бірінші мақсатым өз келінің тағам табу керек болдым негізі. Сезгенімде соған сол бес бал бердім, а қалғандарына былай енді дәміне қарай. Тұз ашы, қаттылау, бірақ бес қойды. Тұз ашы, қаттылау, бірақ бес қойды. Мама, басқалар бес қойды маған. Бес қойды ғой енді. Жоқ, басқалар да бес қойып тапты. Жақсы, рахмет. Жақсы. Аға шығып кеттім ғой. Нағыз комедия ғой. Иә, менің қолымда қорытынды ұпайлар. Не дейміз енді, құрметті көрермендер, хабарымыздың басынан көріп отырғандарыңыз қазір шамамен қандай ұпайларға келгеніңізді өздеріңізде жақсы біліп тұрсыздар. Шын мәнінде көрерменіміз жақсы біледі. Бір күн бес алғандар, бір күн екі алады. Бір күн бір-бірін тапқандар, екінші күні мүлдем мұрнына иісі бармай жатады. Сондықтан бұл жерде енді бақ шаба ма, бап шаба ма дегендей, менің келінім тамақ істей алмайды ғой енді деп бес қойып тұрса, басқа енелердің бәрі оған бес қойған екен. Қызық жағдайлардың бәрі болып жатыр. Сонымен бүгін Жанат ханым ең соңғы келе жатыр, 8 ұпаймен. Мен Жанатты көрем қарсыласы қолып. Хотя ол төртінші орында болса да, білмеймін, Жанат өте мықты. Енесі тағамын таба алмаған жалғыз келін болды. Бір деген ұпай алған жалғыз келін болып қалды. Енді бұл жолы Жанат келін жағы тамағы дұрыс болмаса да, келесі жолы дұрыстап жақсы деген баға алатын шығармыз деп ойлап отырмын. Не істейсіз, Зәуреш апай? Маңдайынан сүйіп жұбатып қоясыз ба, қалай қыласыз? Андай ғой, бақ шаба ма, бап шаба ма деп бағанадан бері апам айтып жатыр да мағанша. Біз енді мына жағдайдан төмен бала алып қалсақ та, Алла қаласа ертең көрермендердің де даусы болады ғой. Ән. Бәлкім содан жоғары алармыз. Иә. Осындай халқына сенген келіннен, қылықты келіннен айналып кетеміз ғой осылай, иә? Жақсы. Кім біледі? Алияны кім құтқарар екен? 13 ұпаймен Жанаттың алдында келе жатыр. Сізде бүгін 13 ұпай. Ой, есептедіңіз ғой. Иә. Сіздің есеппеніңіздікі дұрыс келіп тұр ма екен? Дұрыс. Мен де көрермендерге сенемін. Бүгінгі эфир өте керемет өтті, көңілімнен шықты, көңілді, қыздар да ашық, және де уақыт та өте тез өтті. Көрермендерге сенеміз. Халқым аман болсын. Бұл жерде отпасақ та көрермендердің жеңеміз деп ойлаймын. Енді тырысамыз, қолымыздан келген жасаймыз бүгін бірінші күн. Енді қалай не екенін түсіндік. Енді келесіде одан да әрі тырысуға, енді келгесін ұтып кеткен әрине жақсы ғой. Сол үшін ұтуға тырысамыз. Эфир барысында ұнаған нәрсе, өте үлкен тақырыптар көтеріліп жатыр. Тек қана тамақ емес, сол темалар халыққа жетсе, ойлар, бір-бірімізге ой салсақ, оның өзі қандай керемет. Ұнамайтыны аз баға қойса ұнамайды деп. Көзайымына. Жоқ, ертең екеуміз эфир жандырамыз тамақ жағын. Бүгін ғой, бастамасы ғой кішкене. Бәріміз жандырамыз деп жандырған жоқпыз. Случайно болып қалатын негізі. Жоқ, олар дайындалып келген. Жоқ, біз бүгін андай ғой кішкене босаңсып істедік. Ертең былай болады ғой. Түсіндік. Ана жаққа Морка каталогтың сүйретіп алып қоямын. Шабыттану үшін мен өзімнің қорамдағы малдарымды көріп отырмын керек екен. Ертең Алла қаласа эфирге өзімнің сиырларымды, орленогымның сүйретін қойып, соларға қарап отырып, ертең әрекет жасаймын.
Жарайды, ертең оны да көреміз. Немесе де құтты болсын. Ең бастысы, маған Алия мен Айгүлсін ханымның бір-бірін тапқан кезде, Алия бес алған кездегі сәт. Солдай бір қуанышы, сол бақыт болды. Ой, мен таптым! Күшті болды. Өте әдемі командалық жұмыс болды. Біз сіздер үшін қуаныштымыз. Бізде 16 ұпаймен екінші орында көркем келе жатыр. Бүгінгі эфир өте керемет өтті деп ойлаймын. Тамақ істе алмайды ғой дегеніңіз. Өте әдемі болды, бірақ не болса да. Көркем, қалай ойлайсыз? Келесі бағдарламада жеңіп кетеді ме сізді? Бірінші бағдарламада осындай эмоция алып тұрмын. Екінші бағдарламада бұдан да күшті кірсем. И және де менде оқырмандарыма көріп отырған көрермендерге сенемін. Мына жердегі әдемі блогерлер батылы болайын деп жатыр. Ең бастысы мен Оралхан апай үшін қуаныштымын. Әсемгүл оны үйге кіргізетін болды. Себебі Әсемгүл бүгін 17 ұпаймен бірінші орында келе жатыр. Және Оралхан апамыз Әсемгүлдің тағамын тапты. Бүгінгі эфир өте керемет өтті. Өзіме қатты ұнады. Ене мен келін қарым қатынасы ол өте өзекті мәселе қазір қазақ қоғамында. Сондықтан бір керемет жақсы тақырыптарды көтердік деп ойлаймын. Өте қуаныштымыз. Тамаша үйлесім болды, тамаша командалық жұмыстар болды. Сіздер үшін қуаныштымыз. Енді ертең бізді алда не күтіп тұр? Қандай ұпайлар болады, қандай тағам болады, оны біздің бағдарламамыздың арнайы шеф-аспазының рецепті шешеді, оны ешкім білмейді. Ол құпия, тек ертең ашылатын құпия. Ең бастысы, тату үйдің тамағы тәтті екенін құрметті көрермен ұмытып кетпейік. Сіздер түйген ой бүгінгі біздің эфирімізді көріп отырған кездегі ертеңгі үлкен трансформацияларға жетелесін. Әр үйде бақыт көп болсын.